Ал Батыс Қазақстан облысының 50-ге жуық елді мекені орталықтандырылған ауыз сумен қамтылатын болды. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 5 миллиард 700 миллион теңге көлемінде қаражат бөлінген. Облыстағы 11 ауылда көгілдір отын жеткізілетіні де жыл соңындағы жағымды жаңалықтың бірі. Бұл туралы Ақжайық ауданы тұрғындарымен кездескен өңір басшысы Алтай Көлгінов мәлім етті. Әрқайсысында 1000-нан астам тұрғыны бар. Базар, Шолан, Қабыршақта, Ақсуат және Атамекен ауылдарының тұрғындары үшін бұл зор қуаныш. Сонымен бірге осы ауданға қарасты 6 ауылда жол жөндеу жұмыстары басталды. Бұл игі қадам ана мен бала денсаулығының жақсаруына, өмір сапасының артуына оң ықпал етері сөзсіз, дейді тұрғындар. Ауылдықтар жайылымдық жерлерге тіршілік нәрін жеткізу мәселесінде алға тартты. Мәселен, Азнабай, Тайпақ суландыру жүйесі қалпына келтірілсе, аймақта мал бас артады. Кезінде сол Азнабай Тайпақта жылына 220 мың 300 мың центнер мал азығы дайындалып жүрді. Қазір енді мына қосабадан алты қақпаны жөндеді, бірақ ол енді бер жағынан мына аяқ су қоймасы деген миллион жарым куб су сақталатын су қоймасы, осыны күрделі жөндеуден өткізсе бүтін мына Ақжайық өңірінің сол жақ бетіндегі ауыл игілікке бөленеді.